Бұрынғыдай емес, жасырын камера, объекті бақылаушылар барлық адамдарға қолжетімді болған. Соның арқасында көпшілік өзінің үйін немесе жылжитын жылжымайтын мүлігін, басқа да көптеген объекті жерлерін бақылай алатын болды. Бұл қауіпсіздікті күшейткенімен, бұрындары білмеген сұмдық қорқынышты оқиғаларды тудыруда. Сіздермен бірге Ерасыл, бүгін біз жасырын камераға түсіп қалған сұмдық оқиғаларды көрсететін боламыз. Дайын болсаңыздар, видеоны бастайық. Шақырылмаған қонақ. Бұл оқиғада кейіпкерлердің аты жөнін айта алмаймыз. Оған тыйым салынған. Бір отбасы өзінің үйінің есігіне жасырын камера орнатқан еді. Біраз күннен кейін жасырын камерадағы жазылған бейнелерді тексеріп қараса, түн сайын бір адам үйінің алдына келіп 2-3 сағаты қарап тұрып кетіп қалады екен. Бұл оқиға отбасын қатты қорқытты. Олар полицияға хабар берді. Бұл адамды іздестірді. Бірақ ол адам табылмады, ешқандай ақпарат та табылмады. Сондықтан ол отбасы сол үйден көшіп кетті. Ол адам қандай мақсатта, не үшін осылай түннің ортасында біреудің есігіне тесіле қарайтыны түсініксіз. Бұл оқиға сол күйі құпия болып қалды. Қорқынышты адам. Қарбалас жұмыстан қолы босамайтын бір әйел өзінің баласының бөлмесіне жасырын камера орнатқан еді. Бір күні әйел мен күйеуі сол жасырын камераға жазылған бейнелерді тексеріп отырып, мынандай бір сұмдық нәрсені көріп қалды. Бала төсек үстіне ойыншықтармен ойнап отырған кезде бір адам бір сәтте пайда болып, жоқ болып кеткен. Бұл бейне камераға айқын жазылған. Осыны көрген баланың ата-анасы қатты қорқып кеткен. Олар баланың бөлмесін толық тексеріп шыққан, бірақ ештеңе табылмаған. Бейнеде ол аяқ астынан пайда болып, ешқандай қозғалыссыз қайта жоқ болып кеткен. Бұл бейнедегі мына адам өте қорқынышты көрінген. Сондықтан да ол адамдар осы үйден көшіп кеткен. Қауіпті ұрлықшы. Бір отбасының жасырын камераға жазылған бейнесінде бір ұрлықшы түн ортасында үйге кіріп, жасырын үйді тонап кеткен екен. Және қылмыскердің аузында пышақ болған. Сәтін салғанда қылмыскер ұйықтап жатқан адамдарға ештеңе істемеген, бар болғаны заттарын алып кетіп қалыпты. Олар полицияға хабар берген, бірақ ол қылмыскер табылмаған. Қатыгез бейне. Америкада 2013 жылы Нью-Джерси штатында бір әйел 3 және 4 жасар баласымен үйде отырғанда, бір еркек кіріп келіп, әйелді аяусыз сұмдық қатыгездікпен балалардың көзінше соққыға жыққан. Бұл оқиға жасырын камера бейне жазбасына жазылып қалған екен. Ең сұмдығы, бұл еркектің әйелге ешқандай қатысы болмаған, ешқандай байланысы болмаған екен. Алдыңғы оқиғаларда емес, бұл қылмыскер ұсталған және өзіне тиісті жазасын алған екен. Қорқынышты сайқымазақ. Америка, Техас штатында бір жігіт үйінің сыртқы камерасына сұмдық бір дүние жазылғанын көрген. Бір сайқымазақ бейнесіндегі белгісіз адам пышақ ұстап жігіттің есігінің алдына келген. Есікті ашпақшы болып біраз тырысқан, бірақ ештеңе шықпай қойған. Сондықтан ол үйдің айналасын тексеріп, терезелерді торуылдап, біраз уақыт ештеңе шықпағаннан кейін кетіп қалған екен. Жігіт әрине полицияға хабар берген, бірақ қылмыскер табылмады. Бір түрлі қорқынышты қимылдар жасаған бала, не болмаса ай кезбе бала. Барлығы ұйқыға кеткенде 6 жасар Артур түнде тұрып бір түрлі қимылдар жасаған. Ол ас бөлменің жарығын өшіріп, қайта жағып, өшіріп, қайта жаққан. Ар-бері жүгіріп, диванды ұрғылап, бір түрлі қимылдар жасаған. Бұл оқиға бейне жазбаға жазылып қалған екен. Бұл бейнені көргені баланың ата-анасы қатты қорқып кеткен. Баладан не болғаны сұраса, бала тіл қатпаған, тек ештеңе білмеймін деп жауап берген. Соңғы бейне. Ларс Метан деген жігіт 2015 жылы із-түссіз жоғалып кеткен еді. Ол жоғалардан бұрын әуежайға келіп, әуежайдағы дәрігерге өзінің құлағын көрсеткен. Ол бұл сапарда кедергі болмас үшін көрсетіп жатқанын айтқан екен. Жігіт өткен түні достарымен көңіл көтеріп жүріп, сөзге келіспей қалған екен. Осылайша олар төбелесіп кеткен. Содан болып
Ларс Метанның құлағы зақым алған екен. Бірақ ең қызығы, ол құлағын көрсетіп жатып, аяқ астынан тұрып қашып кеткен екен. Осылай Ларс Метанның сол күйі із-түссіз жоғалып кеткен. Оны қаншама іздесе де ол табылмады. Оның қашып бара жатқан бейнесі әуежайдың жасырын камерасына жазылып қалған екен. Ол оның соңғы бейнесі болды. Осыдан қайтып Ларс Метан көрінген жоқ. Ал достар, видео осылайша аяқталып отыр. Видео ұнаса лайк басамыз, және де арнаға тіркелуді ұмытпаңыз. Және өз ой пікіріңізді міндетті түрде комментарийге қалдырып кетіңіз.